Батыс Қазақстан облысы республикалық бюджетке және ұлттық қорға ақша қаражатын донор өңірлермен бірде аударып келсе де, өңірлерге трансферт бөлу мәселесінде тізімнің соңында қалып қоюда. Бұл жағдайдың тәуелсіздік алған 30 жыл көлемінде тұрақты қайталануы батыс қазақстандықтарды алаңдатуда. Анықтама ретінде Батыс Қазақстан облысы республикалық бюджет пен ұлттық қорға 2022 жылы 1 триллион 758 миллиард 500 миллион аударса, ал трансферт ретінде алғаны бар жоғы 207,8 миллиард теңге. Бұл мемлекет басшысы Тоқаевтың бюджетті әділ бөлу туралы тапсырмасына тікелей қайшы келіп отыр. Президент 15 шілде 2019 жылы үкіметтің кеңейтілген жиналысында сөйлеген сөзінде өңірлерді дамытуға арнаған 8-ші тармағында осы мәселеге арнайы тоқталып, кейбір дотациялы өңірлерге трансферттердің негізсіз көп бөлінетінін атап өтіп, республикалық бюджет пен ұлттық қорға мол қаражат аударып отырған еліміздің батыс өңірлеріне жіті назар аудару қажеттігін атаған еді. Мәжіліс сайлауы өтіп жатқан кезде 2023-2025 жылдарға 3 жылдық бюджет бекітіліп кетті. Батыс Қазақстан облысының сұранысы әдеттегідей 28%-ға ғана қанағаттандырылуы салдарынан облыс тұрғындары тағы да көп игіліктерге қол жеткізе алмайтын болды. Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, дотацияда отырған оңтүстіктің кейбір облыстарының сұранысы 130%-ға дейін қанағаттандырылғандығын атап өткім келеді. Бюджеттің әділ бөлінбеуі салдарынан Батыс Қазақстан облысының қарапайым тұрғындары зардап шегуде. Оған бір-екі мысал келтіретін болсақ, Қазақстандағы ең сапасыз жолдар жағынан Батыс Қазақстан облысы бірінші орында тұр. Сол себепті де 2022 жылы Әлихан Асханұлы сізді президент дәл осы Батыс Қазақстан облысына жол мәселесімен арнайы жолдаған болатын, бірақ өкінішке қарай одан ешқандай нәтиже болмады. Электр жүйелерінің тозуы 82%-ға дейін жетті. Батыс Қазақстан облысының орталығы Орал қаласын жарықтандыру үшін биылғы жылға ұсынылған 1,8 миллиард теңгеге 7 жобаның ешқайсысы да үкімет тарапынан биыл қанағаттандырылмады. Қазақстан бойынша ең сапасыз мектептер де Батыс Қазақстан облысында. Мысалы, жалпы білім беретін мектептердің 53,5%-ы 1980 жылға дейін, ал кейбір мектептеріміз 1941 жылға дейін салынған. 115 мектеп бейімделген ғимараттарда орналасса, 48-і саман тастан салынған ғимараттарда орналасқан. 21 ғасырда Батыс Қазақстан облысында ағаштан тұрғызылған мектептерде де балалар білім алып жатқан айту тіптен ұят. Жалғыз ғана ұялмайтын бір нәрсеміз бар, ол оқу деңгейі жағынан Батыс Қазақстандық оқушылар республикада жоғары деңгейде. Батыс Қазақстан облысының тұрғындары газ толығымен өзінде өндірілсе де, осы кезге дейін белгісіз себептермен газдың метр кубы үшін басқа өңірлерге қарағанда жоғары баға төлеуге мәжбүр. Мысалы, Ақтөбе облысының тұрғындары газ үшін 10,51 теңге төлесе, Маңғыстау облысында ол 10,84 теңгені, ал Атырау облысында 5,27 теңге құрайды. Енді осы баға Батыс Қазақстан облысының тұрғындары үшін неге екені белгісіз, Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамымен 16,78 теңге болып бекітілген. Яғни Батыс Қазақстандықтар көршілес Атырауға қарағанда 3 есе көп төлеуге мәжбүр. Бұндай мысалдарды көптеп келтіруге болады. Бұл жерде бір ғана нәрсе анық әрі айқын. Ол Батыс Қазақстан облысы республикалық бюджетке қаражат аударудан тізімнің ең бас жағында тұрсақ, алуға келгенде ең соңғы орында қалып қоя береміз. Бұл туралы, яғни бюджетті әділ бөлу туралы осыдан 4 жыл бұрын президент біздің облысты мысалға келтіріп тұрып, өзі арнайы тапсырма берген болатын. Атап айтқанда, сөзбе-сөз келтіре кетейін. Поручаю правительству и акимам до 1 сентября пересмотреть механизмы формирования трансфертов, сделав их более прозрачными, эффективными и справедливыми. Осы тапсырманың берілгеніне 4 жыл уақыт өтсе де, үкімет оны орындамады. Ал зардабын қарапайым Батыс Қазақстандық тұрғындар көруде. Осы аталғандардың негізінде премьер-министр мен экономика министрінен бюджетті бөлу мәселесінде 30 жыл бойы қалыптасқан келеңсіз тәжірибеден бас тартуда. Жалпы бюджет бөлу мәселесіне жершілдікпен ала қойды, бөле қырқуды қоюды. Егер оны қоймайтын болсақ, жалпы әділетті Қазақстанның ауылы алыстай түспек. 2023 жыл мен 2025 жылдарға бекітілген бюджетке Батыс Қазақстан облысына трансферт бөлу мәселесі бойынша түзетулер енгізуді сұраймын. Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғаммен келісе отырып, Батыс Қазақстан облысы тұрғындарына қатысты газ бағасын реттеуді. Атап айтқанда, Батыс Қазақстан облысы мен Атырау облысы арасындағы баға айырмашылығын теңдестіріп, 16,78 теңгеден 5,27 теңгеге дейін түсіруді. Егер ол мүмкін болмаған жағдайда, республикалық бюджет тарапынан Батыс Қазақстан облысы тұрғындарының шығынын субсидиялауды